Иңізге яқшылық балы қараушылар, эфирде Қараша Черкеш өкімет телерадио компаниядың оғай бөлігі. Береміз соң қағырларды. Ноғай районда табиат бале қазасы болды. Барысынден дебек осал әлге еркен юрт ауылы ұшырады. Дүниядың мұсылманлары ең сыйлы құрман байрамды белгіледілер. Мына күнлерде замансыз дүниядан тайған айтулы ноғай ерші Қошмамбет Зарманбетов өзінің 65 жылдық мерекесін белгілей келді. Озған юмада юртымызға икон табиат бале қазасы келді. Еңде бек икон зарар тиген ауылларын санда Ноғай районының еркен юрт ауылы болды. Толысынша Алимат Матакаева хабарлайды. Сосында икон елді, ямурды, бұршақты аушылар көптен еске түсіре алмайдылар. Ауылға келген сазаған болған зат тасты үстіне ақтарып, үйлердің төбелерін ашып, қораларды бұзып, тереклерді тамырыман сұғырып кетті. Клубтың крышасы жолды, детсаттың крышасы жолды. Школьный сейчас аулын ішінде көп адамдардың крышасы жолған. Ауылда свет жоқ, ауылда газ жоқ, ауылда су жоқ. Болған бале қаза ауылшыларға икон ұйымлар әкелді. Көплердің үйлері қолайсыз әлге ұшырадылар. Таванлар опырап, мүлк зиян болды. Сонымен біргесіне йылған икон тереклер газ дөклерін майыстырып, сындырып, ауылды газсыз, светсіз, сусыз қалдырды. Мына менің артымда менің үйім, мына терек газды бұзған. Үйдің төбесін алып кеткен ел, мұны қоңғысыларға түсірген, байға түсірген, газда ең, светлді еққан еллер, мұны теректер сынып. Сонды, құрыменті мән ол ауылда көп адамлардың үйе, қазан үйе, навеслер, нелер, бір 15 үйдің крышасын алып кеткен. Мені біздің үйімізге, мені өзіңіз көресі, кеше икон ел келіп, навесіміздің басында аударды. Мені мұнады көретін, еңіз мені ағаштарымыздың аударды, сонда дейхаты еткен икон қаза келді ше. Икон елесті. Онан да ене газовый трубамызды суырып, икон үйіміздің балалар тұратан үйімізді басын тескен, телінен шиф қата болған. Тек неуінлерді яңы ремонт етілінген маданият үйі үйіртімізді көрімілердің бірісі болып саналатан еді. Бұғын олды яңы ремонтта керексін еді. Дом культуры был одним из лучших, 250 посадочных мест. Сейчас, конечно, здание будет закрыто на ремонт, это очевидно. Мы сейчас бросим все силы на то, чтобы заявка, которая раньше была Домом культуры подана на капитальный ремонт в рамках нацпроекта «Культура», была рассмотрена как можно раньше, чтобы не в 2022 году, а сейчас в связи с ЧП федеральный центр убедить в том, что ремонт нужно сделать как можно раньше. Икон зарар сазаған ауылдың білімлендіру учреждениелеріне де тидірді. Ертен бір суын ашылмаға азыр болған орта мектеп пен балалары баулары осал әлге шырағанлар. Уралын орта мектепін төбесін ашқан ашып бек, бек зарар деген бір, бір мың квадрат езатты шиферінің зиянылаған. Ну, кабинетлерге де суаққан біраз-біраз. Ну, если бұл яңғыр яу атамыса, ағия ғенте. Біз сізбен садиктің қаралдысындамыз. Мұлайда да крышасын ашқан. 3-4 августке біз приемку планировали. Ол күндерге уже сырланыпты, мектепті құтылған кабинетлеріне салой. Сонышын, если мұны су яу майтамыса, яңғыр болатамыса, салой ағия партаға дәне. Парталарды да біраз-біраз целлофан тауып, явяқ деп шалысадылар, ана құлықшылар. Бұл үйде көп балалы әйел яшайды. Сазаған келіп, қиыр шиыр етіп, яңы явылған үйдің төбесін алып тасылағанда, балаларды қардаш қауымға кетіп, қардаш ер адамдар өз күшілерімен үйдің басын заманлыша яптылар. Ама ендігісі ремонтқа икон ақшамалар керек. Күн кеште яңғыр басланып, ел басланып, крышада алып кетті ел. Үйде анам, ағам балалар бар, икон қардашым балалар кенчек. Сор қорқып, светті еді. Үйде ясырындылар, ор 15 минуттан ағам келіп, балаларды шығарып, аптемге әкеттілер. Сосы ауыр әлге шыраған ердесілерімізге сөйлегі заманда ярдам, игі сөз, берг иін керекли болып тұрып. Алимат Матакаева, Мухаммед Ашыбоков, соңғы хабарлар. Соңғы хабарлардан соң еркен юрт ауылында болған табиат бале қазасы ақында толы репортажды қарама боласыз. Қарашай Шеркеш Республикан Ямағатшылық палатасында төгірік стол озғарылды. Елудың бас мәнесі ауырған балалары, саулық сақат балалары болған әйелерге үкімет яғымнан ярдам ету.
Бұл құлықта пенсиялар фондының түрлі ямағатшылықларының әрекетшілері қатнастылар. Айырым сөз бүгінлерде сосындай әйелдерге берілетаған ақша амаллары, арзелерді, ем керекілі қағытларды түзету яғынан аңластыру құлығына бағысланған еді. Республиканың ісім социалық үрлену министрінің орынбасары Мадина Шаевадың айтуына көре, бүгінлерде әйелдерге берілген ақшадың саны 2 миллионнан артық. Сөйлі болса, бағалы қараушылар ертеңгі күн әлі ақында білдіруді қарама олас. Озған юмадда саулай мұсылман дүниесі ең сыйлы байрамларының бірі құрман байрамды белгіледілер. Сонымен байланыста өз құтлау сөздерін Иконхал қауылынан имам Мұрат Хаджи Итляжев айтады. Келді бізге икон байрам құрман ол күн сүйініш ялы. Әлбетте құрмандың икон зауықлығы игілігі затты десең, әдемге ата ана алауттыла амал береді. Я Аллах, мына құрманлығымды қабыл етіп ал. Менің балаларым игілігін көргенде Аллах насып бер. Сен берген ырзық бізге халалдан болсын я Аллах. Сен берген ішкі бізге халалдан болсын я Аллах. Сенің жолыңда біз әрекет шегіп разылығыңды іздеп я Аллах. Насыплы болып яшауыңды бізге Аллах насып бер деп тілейміз. Сол тілектердің ішіне кіреді я Аллах. Я Аллах, бізді бәле қазадан сақла. Мараздан, зарардан, күншіктен, дұшпаннан Аллах бізді әрекетсін, я Рабби, иншаллах. Сосы күнде қайтып болма керек десең, әр амалы болған адам құрманлық соймағы борыш болып келеді. Сонан себеп, мына күндерде амалы келген адамдар, құрманлық айтатандар, ол екі нәсіплі адамдар. Егер біз өзіміз амалымызды кемшілесек, Аллах сақтасын, я Рабби. Аллах отала бізді кешірсін, я Аллах. Аллахтың бергенімен разы болып, тек бек осалылар мүлкі, хал, үйі, мекені болмағандарға оларға әлбетте борыш болып келмейді. Анағанына, я Аллах, құрманлық еткен заманда қайтып етерімен десең, деді, өзіңге сағынғаныңды, ең әруінен, ең ярасығынан құрманлық етсек, Аллах та әлбетте қабыл етіп алайық. Ертең күні әлбетте Аллах тағала бізге икон мол берекет берейік, иншаллах. Маразлы болғаннан, ол алдында Аллах тағала маразынан құтқарсын. Жолаушы болған игілікпен ата-анасын мекеніне жиылып, оларды сүйіндіріп яшаған Аллах насып берсін. Аллаға шүкірлеріміз, Аллаға мақтауларымыз, Аллахтан тілек тілеуіміз көп болсын, я Рабби, иншаллах. Түнеулерде біздің ердесіміз неше бір жылдан бері Москвада яшайтаған ат спорт саулай спортына саулай Россия бойынша үрлендіруге қаратылған проекттің авторы Батыр Матакаев республикамызда болып қайтты. Ноғай асылы атларды яндырудың үстінен баратаған құлықлар ақында ол бұлай дейді. Ноғай атларды қайтарып, ноғай атлардың жолын ашып жақшын басламыз деп айтпа болақна проекті. Біз сөйлі научно-исследовательский институттың басылармандық сөйлейміз, академиклермен сөйлейміз. Академия Скрябинадың студентлеріне практически ветеринарный факультеттің практически құлықларын озғартамыз Москва, ипподром, Москваның тоғырығында икон конный заводларда нерді. Сол затларды тереннен қатнап, академический знаниелерді, академический білгілерді алғаннан соң біз етпе болақ біз ноғайлардың атларын бір шейден басламаға керек. Атларды қайтар яқшын, басында сен атының сыпатын аңламаға керексің. Анысын ДНК-сын аңламаға керексің. Сонынан себеп, сона келу үшін біз алысамыз сол затларды. Unicorn Challenge 4-ші ноябрьде Дене Рудного Единства Ноғай бірлік командасымен Москвада әзербайжанларды ойнатып, Россия 2018-де чемпионат мира атқарғанында астын сызяқ болдық. Ондан соң декабрьде Российский конгресс народов Кавказада генеральный партнер болып шықтық.
ар эткен затта да ногай экенибизди билдирип барабыз. Ондан соң гильдия каскадеров Россияда сормо бирге болдук. Всемирный Игорь Кочевников, Эльрият, Саудовский Аравияга бизге тиледилер. Таба алмайбыз адамды, биз казакларды жибердик Волгоградский областтан. Салуу жолдорунун нерин төлөйлөр со организаторлор. 100 крал кошулган сонда. Декабрде бизди Итартас популяризация конного спорта в России деп бизди премия берди Прометей года. Быйыл МЧС-тин кулакшылары өз түзүлүшлөрүнүн 30 жылдык мерекесин белгилейдилер. Сосо байрамга багышлап, олар 30 ийгилик деп аталган акцияда катнашып, Черкес каласында өз каналарын бергенлер. Толук хабар биздин алдыда репортажда. Инструктажда полковник Вадим Гордичук донорларга кан кайтып бермей тийишли акында хабарлайды. Не десе бирнеше адам кан алатан станция биринчи керек келип тур. Важность в том, что наша кровь, может быть, когда-нибудь кому-нибудь спасет жизнь. Мы, как сотрудники чрезвычайного ведомства, прекрасно это понимаем и добровольно идем на этот шаг. Әрбір донор қан беректен алдын анкетасын толтырады, шай ішеді, трансфузиолог врачта қаралғанын соң қанын анализге береді. Қан беретен әр адемде 18 ясына толмаға керек, ем елбетті оның саулығы берік болмаға керек. Каждый день во все лечебные учреждения нашей республики для больных, которые поступили для оперативного или для экстренного медицинского лечения, требуется кровь. Именно жители нашей республики, наши доноры, которые сдают, спасают по несколько жизней в день. Поэтому сдача крови является очень важной и практически незаменимой задачей для многих лечебных учреждений. Пандемия вақытында донорлардың саны күшлі азайған, ама қан әрдайымда керегіп тұрады. МЧС-тің қолықшысы Расул Иркенов бірінші кере қан беріме келген. Төгірікті кеспілі ем алалы қолықшылар, тиесілі алатылар, заманға келісілі аппаратура. Бұл амалар қан беруді тез, ем еңіл берме ярдам етеділер. Отлично самочувствие, все нормально. Еще будете сдавать? Обязательно, в следующий раз, через 2 месяца. А вы сдавали раньше? Нет, вот первый раз. Сосы күн МЧС-тин 60 кулукшусу каналарын тегін бергенлер. Фарида Сидахметова, Али Баташев, Руслан Харченко. Соң хабарлар. Замансыз өкүнүчлүү дүйнөдөн бек эрте тайган айтулу ногай ырчы Кошмамбет Зарманбетов шилле айында 65 жашына толаяк эди. Ама ал дүйнөдөн 1990 жылда тайды. Ногай халкынын биринчи опера ырчысы Кошмамбет Зармамбетовтун даусун кубандай ашайтаган ногайлар биринчи кере 1988 жылда эсткенлер. Эми сол заманда ок олар биздин радиодо бирнеше ыр жазып калдырганлар. Россия Федерациясының маданиятының сыйлы қолықшысы Нарбике Муталапова Айланай ансамблінің түзушілерінің бірісі Кошмамбеттің сахнада еткен бірінші адымларын көрген. Кошмамбет бірінші профессионал ерші деп санаймын мен. Сондай әзірлік көреді әр заманда да еткен құлығына бек мұқаят еді. Халққа жүрегіне еткермей сүйеді. Ерлары заңыраған шақлы естен ол таймаяқ. Юрокты тұраяқ, халқын юрогын көтерген, көңілін көкке еткерген. Маданиятты өрленуде, өрлендіруде, тірілтуде, юрогын салған, яным берген Кошмамбет. Ятқан ерін ярық болсын. Яшау қысқа болса да, бүгінгі дейм, аталады, ерлары заңырайды. Тек өкінішке орын толмайды, толмайды орын. Балы қараушылар, сонымен білдіру бөлігі өз беруін бітірді. Тексіз экранлардың алдынан кетпеге асықпаңыз. Ноғай бөлігі өз берулерін яны бардырайық. Мен болсам, сізбен келейік үймаға деймаманласамын. Яқшылықпан қалыңыз.